Жамбыл облысында жергілікті жұрт жабай адамдар атап кеткен ерекше отбасы табылды. Қоршаған ортадан жырақ ғұмыр кешкен ағайындылар еш жерде тіркелмеген. 30 жылдан бері төрт қабырға ішінде қамалып өскен. Біреуі тілсіз, бірі ақыл, ессіз. Ал төсек тартып қалған аналарының денесі іріңдей бастаған екен. Атқорадан ара үйдегі жандарды еріктілер тауып жәрдем сұрайды. Саш, улыбнись. Молодец. Подними голову. Голову подними. Хорошо, сядь. Ну ты же красивый, давай, Саша. Сядь хорошо. Улыбнись. Красиво улыбнись. Ай, молодец. 40 жастан асқан еңгезердей екі еркекті еріктілер осылай еркелетіп әуре. Өйткені бұл отбасы сөйлеуден қалғаны қашан. Тек үлкені ғана әлсін-әлсін ымдап үн шығарса, бауырының бүкшіген күйі бүктісіп отырғаны отырған. Дәм татары да, дәрет сындырар жері де осы бөлме. Піскен ас пен шикіні ажыратудан қалған олар аузына түскенді азық ете берген. Там биева накирывать правда. Нос разбивай. 2003 жылы жүйке аурулары диспансерінде ем алдым. Інім де сонда болды. Ол жақтағылар бізге қысым көрсетті. Мен онда оралғым келмейді. Алға қойған мақсатым да жоқ. Маған жұмыс берсеңіздер болды. Жұрт аузында Маугли аталып кеткен бұл азаматтарға анасы күтім жасаған, бірақ көптен бері төсек тартып қарт кісіні еріктілер ауруханаға жеткізген. Сөйтсе, екі аяғы құрттап денесі іріңдеп кеткен. Дәрігерлер науқастың дерті дендеп кеткенін жасырмайды. 3 жыл бұрын үй ішін мұнтаздай еткен еріктілер биыл тағы бас сұғып, адам төзгісіз күйді көрген. Белгілі болғандай, ауру қозған күні қосыл балталап баз баяғы күйге түскен. Когда мы сюда зашли, чуть в оморок не упали. Біз мұнда келгенде есімізден танып қала жаздадық. Үйдің ішінде түк жоқ, қабырғалары қап-қара болды. Біз Маугулиді кейін таптық. Ол бақшаның артында жүр екен. Шашы өсіп кеткен, белінен асады. Сосын оны ретке келтірдік. Жуындырып адам қатарына қостық. Ақша жинап керек жарақтарын алып бердік. Енді тағы да қайырымды жандардан көмек күтеміз. Маугли жігіттердің мүшкіл халі әлеуметтік желіге жүктелген соң ғана жергілікті әкімдік бүгін бұл отбасына бас сұға келді. Белгілі болғанда екі ұл еш жерде тіркелмеген. Құжаттандыруға қол ұшын созамыз дейді. Анасы емханадан шыққан соң, ем алып шыққан соң анасын қамқоршылыққа тағайындауға құжаттың бәріне көмек беріледі. Бала қамқоршылық әрекет істеуге қабілет жоқ танылса, жәрдемақы төленіп тұрады. Тағдыры тағылық өмірге айналған отбасы қамқор жандардың көмегіне зәру. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.